Михавая 8.1 тобының мүшесі Қабдол Тілеков енді продюсер Қабдол қарамағындағы жас жігітті жындыханада жұмыс деп жүрген жерінен тапқан. Кішегі жігіттердің дәлелісің, шыңғашық жігіттердің әлігісің, көңілі көтересің қарағында, себебі сен. Сәкен Парманқұл есімді жас жігітпен жұмысты бастап кеткен екенсің. Қайдан таптың ол жігітті? Аты бізге бейтаныс болып тұр. Инстаграмға бір фото салам, сөйтіп басталады. Сол фото салған кезде қазір анда функция шыққан екен, инстаграмда музыка қойып қойылады екен. Фотоға? Иә, фотоға. Сосын әндері қарап отырмын да, и сол осы ән шығып қалады да, ұнап қалады сразу бірден. Астына комментарий жазып жібереді. Бұл жігіт? Иә, бұл жігіт жазып жібереді. Рахмет аға деген сияқты қылып. Содан кейін барып мен жайлап дәйрегіне шығып сөйлесіп көремін. Қабдол, Сәкен, Парманқұлмен жекеде сөйлесіп, тағдырына таң қалған және бірден продюсер болуды ұсынған. Ол жігіт, оказывается, жа психбольницада жұмыс жасайды екен. Мәссаған кім боп? Сонда жаңа аппаратурада музыка қояды, сондай не болып жұмыс жасайтын болып көрінеді. Содан кейін мен айттым болсын, қой мал жұмыс қалай болады екен, кішкене ауыр болады ғой, сен творческий адамсың ғой. Бұл енді бойында талантын көріп тұрмын. Содан кейін давай көрейік, мен саған бір клипін түсіріп көмектесейін деген сияқты қылып. Мен ойлаймын, просто ондай жігіттер не істеу керек деп, жарқырау керек деп. Тілеков тұңғыш жобасынан қаражатты аямағанын айтады. Бәрі сапалы болған қаладым, ең үздік продакшнды жалдауға тырыстым дейді. Клип өте әдемі локацияда түсіріліп жатыр. Өзен лейблінің жігіттері таспалап жатыр. Аз ақша кетпеген шығар. $5000 бар, иә, білуімше. Деп айтып қойсаң. $5000, енді $5000. 2 миллион. Примерно, иә, сондай бар, а енді көріп отыр енді бір. Доллар ұстап жүрген жігітсің ғой, менен бірін есептеуің керек. Мен ондайды есепте алмаймын осы. Қабдолды қолдап келген достары көп. Солардың бірі биші хореограф Бауыржан Саллайдин. Бауыржан Сәкеннің сырт келбеті жүріс тұрысына барынша көмектесеміз деді. Бауыржан, досың Қабдол жаңа жоба бастап жатыр екен. Мен Сәкенге қай жағынан көмектесем? Мен көбінесе сол енді хореограф болғаннан кейін Сәкеннің харизмасына қалай ойнатады, қалай өлеңді айтады, енді даже қолмен жұмыс істеу, денемен жұмыс істеу деген сияқты нәрселердің бәрін айтып тұрамын. Себебі сен әдемісің, біліп жүр. Себебі сен әдемісің, біліп жүр. Себебі сен әдемісің. Тілеков таңдаған талант 24 жаста Қызылорда облысының тумасы. Әндерінің бәрін гитарада ойнап отырып жазады екен. Жалпы әншілікке қатысың бар ма? Негізі актерлік өнер мамандығын бітіргем, бірақ әнге қатты көңілім ауып кетті. Әнді де сөзінде өзім жазам. Қанша трегің бар? Қазір таңда 10-ға жуық әндер дайын. Арасынан іріктеп, құдай қаласа, көреміз. Көңілді көтересің қарағанда. Себебі сен әдемісің.